şekilde görmek oturmaz aslında. Bu kriz kuyruk değil. Şimdi Kırgızistan'ın 13 bin yılı cevaplar neden söylüyor? Bizi bu vatanlarda bu ülkesinde kanamasıları sonuçta saklar mı söyledi? Niye bu vatanı kuruyordu? Sonra bir var, söylediğim odur. Kendim bir yana oldu. Son bu vatanlarda ilgili elektron mühendisliğinin cüyünün onunla verilir. Niye bakıyoruz? Ama bir formülü aldım. Kırık odur. Söyledi. Biz bu ülkesinde kısmet Прокурорлар мамырда берген уәденің үдесінен шықты. Халық үшін қызмет ететін арнай орталық салтанатты түрде ашылды. Қадағалаушы орган өкілдері халыққа жақындаудың тағы бір қадамын жасады. Азаматтарды қабылдау орталығы дүйсенбіден жұмаға дейін таңғы 9-дан 18:30-ға дейін жұмыс істейді. Төрт құқықтық жаңағыдай мәселе бойынша қызмет көрсетеді халыққа. Ол біріншісі азаматтардың өтініштерін қабылдау. Екіншісі мынау прокуратура саласындағы прокуратураның құзыретіне жататын мәселелер бойынша құқықтық консультация беру. Үшіншісі облыс прокуратураның басшылығына келген азаматтарды қабылдауына келген азаматтарды жазылу. Төртіншісі ол біздің мынау алдыңғы жазылған арыздар бойынша азаматтар сол арыздың қарау барысын сонымен қатар осы жерден жауапты алуға болады. Сонымен бірге облыс прокуратурасының жанындағы консультативтік кеңес мүшелеріне арналған жұмыс мәжіліс бөлмесі ашылды. Қадағалаушы орган өкілдеріне шағымын арқалап жеке қабылдауға келгендер енді кеңес мүшелерінің кеңесіне де қол жеткізеді. Прокурордың ғана емес, адами тұрғыдан түсіндіру үшін де олар өздерінің сенімді ойын толық жеткізу үшін де өздерінің сенімді болу үшін осында консультативті кеңестің мүшелері жаңа өздеріңіз көріп отырғандай мектептің директоры осы елдің қадірлі азаматтары сыйлы азаматтары осында облыстық мәслихаттың депутаттары осы прокуратура органдарының ардагерлері сол консультативті кеңестің мүшелері болып есептелінеді сондықтан сол кісілерді бірінші сол кісілер қабылдап сол кісілермен сөйлесіп өзінің ойын айтып ішіндегі жаңағы прокурордың алдына келгеннен кейін қанша дегенменде формада отырған адамның алдында ол ішкі ойын түйінін өзінің бір арызында соны көрсете алмай мындай жағдай болған кезде бұл жай ғана қарапайым ағалары әпшелері деген сияқты солардың алдында өзінің ойын айтып сонан кейін барып ол кісілердің жаңағы біз қарамайтын мәселе де бар ғой шынымды айтқанда қазіргі заңға сәйкес сондықтан оларға дұрыс бағыт бағдар беріп прокурорлар жақында құқық қорғау қызметтер орталығы құрылады дейді. Әлеуметтік шектеулі тұрғындарға нотариус, қорғаушы, медиатор, психологтардың тегін заңды көмегі көрсетілетін болады. Жанар Есенбекова, Бауыржан Жүсіпов, Ербол Махашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.